Бәйдібек, қасиетті орындар, көне аңыздар мен тарихи ескерткіштер өлкесі. Бәйдібек би атаңызға айналған батыр, қолбасшы және әділ би. Дұшпанға қарсы төтеп беру үшін көшпелі ру тайпалардың басын біріктіре білді. Бүкіл қазақ халқына ортақ тарихи тұлға. Бәйдібек бидің әйелі Нұрила ел арасында домалақ ана ретінде танылған. Ол даналық, адалдық пен аналық қасиеттердің символына айналды. Қазақ ұлтының абыз анасы ретінде ерекше құрметтеледі. Домалақ ана жайлы сан алуан аңыз әңгіме таралған. Аппақ Ишан медресесі 19-шы ғасырдың алғашқы жартысындағы ең танымал да бірегей сәулет ескерткішінің бірі. Бұл даңқты мешіт өз кезеңінде Қазақстандағы ең ірі оқу орындарының біріне айналған. 32 бөлмеден тұратын ғимарат бұқаралық сәулетшілердің жобасымен салынды. Сәулет кешеніне мешіт, дәрісхана мен екі қызметтік бөлме кіреді. Әсіресе мешіттің зәулім күмбезі ерекше көрініс береді. Боралдай тауларында көне заманның ізі қалған. Жартас бетіндегі петроглифтер бізді қола дәуірі мен ерте темір ғасырларына сапар шектіреді. Тасқа салынған гравюралар Қазақстанның ең көне жәдігерлерінің бірі болып саналады. Көне дала тарихына қанық бол.